Ақтөбеде элеваторға құлаған 9 жасар оқушы қайтыс болды. Ол 31 мамырдан бастап осы уақытқа дейін жан сақтау бөлімінде өкпені жасандық желдету аппаратына қосулы күйде комада жатқан болатын. Қайғылы жағдай былай болған. 9 жасар Батыр достарымен бірге қаланың ескі бөлігіндегі қараусыз қалған элеватор аумағында ойнап жүрген. Сол жерде 5-ші қабаттан 20 метрлік биіктіктен астық қамбасына құлапты. Облыстық балалар ауруханасына оны ес-түссіз көптеген жарақаттарымен және гипотермиямен жеткізген. Сонымен қатар балада ауыр бас ми жарақаты, церебральды ісіну, қан кету, гематомалар және сынықтар болған. Дәрігерлер оның жағдайын өте ауыр деп бағалады. Жедел жәрдеммен бала түскен, өте қауіпті диагнозбен жарақат, бас ми жарақатымен түсті, кома 3-те, 20 күн реанимацияда жатқан, 19 маусымда сағат 10-да биологиялық өлім тіркелді. Сол себептен біздер судебный медик экспертизаға жіберді. Жазатайым оқиғаның куәгері болған балалар ересектерге болған жағдай туралы айтуға қорқыпты. Әкімдікте хабарлағандай, бос тұрған ғимарат 2-ші деңгейлі банктердің бірінде кепілдікте болған. Иесінің жеке басы анықталды. Ол немқұрайлылық пен әрекетсіздігі үшін жауапқа тартылады. Баланың қайтыс болу фактісі бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 306-шы бабы қауіпсіздік талаптарына сай келмей тауарларды шығару және сату, жұмыстарды орындау не қызметтерді көрсету фактісімен қылмыстық іс қозғалып тергеу жүріп жатыр. Қайғылы оқиғадан кейін элеватор ғимаратына кіреберіс жолдар жабылды. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден.